Bugün Kazakistan halkı tildirinin günü. Ataulı data Kazak tül bilim men edebiyattan oğlumdarının neğizin salışı, ağartuşı Alaş Hayratkere Ahmet Baytursunoğlu'nın tuğan gününe oray 2018 yılı mereke retinde bekitilgen. Mereke ayasında Ulutaudağı barlıq kitapkanalarda ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов тақырыбында жалпы облыстық дәріс өткізілді. Колледж студенті Махфуза Төлеу дәрістің әр сөзін мұқиятында да айтуынша Ахмет Байтұрсынұлының ғасыр бұрын қозғаған мәселелері әлі де өзекті. Қазақтың тағдыры мен тілі үшін күрескен бір туар тұлғаның еңбегі ерен дейді. Ұлттың тағдырын ойлап, ұлттың қараңғыда қалмас үшін айтады ғой, қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам дегендей, ұлтқа жаны ашып өзінің ерен еңбектерін және де көп үлес қосты деп айта аламын. Бүгінгі күн Қазақстанда тұратын барлық этнос өкілдерінің ана тіліне құрмет көрсететін ортақ мейрам. Сондықтан облыстық дәріс аймақтағы барлық кітапханаларды қамтыды. Тыңдаушылар қатарында студенттермен қатар оқушылар да бар. Өз ойым Өзге ұлт өкілдерін мемлекеттік тілді дамытуға үлес қоспай жатыр, солардың кесірі деген сөзді тоқтату керек, олардың ешқандай да кінәсі жоқ. Егер аулада отырған, немесе жұмыста отырған, 10 қазақша сөйлесіп отыратын болса, ортасындағы 1-2 өзге ұлт өкілдерін сол ортаға тарта білетін болса, ол сөйлеп кететін деді ғой. Біздің қазақ пен қазақтың өзі әлі орысша сөйлеседі. Орыс тілді Қазақтардың балалары не болады? Осы төңіректе ойлану керек. Солардың балаларын қазақ мектебіне беруге жанталасатындай үлкен бір жоба қабылдану керек. Орыс тілді қазақтардың отбасына қазақ тілінде сөйлейтін баланы алып келмейінше, біз ана қазақтарды топқа қайттан өзімізге тарта алмаймыз. Шараны облыстық мәдениет тілдерді дамыту және архив ісі басқармасы мен ресурстық тілдерді дамыту орталығы ұйымдастырды. Алдағы уақытта аймақтағы мектептерді қамту жоспарланған. Осылайша өскелең ұрпаққа алаш арыстарының тағдыры, олардың ұлт болашағы үшін жасап кеткен еңбектерін таныстыру, сондай-ақ жастардың тілге деген қызығушылығын арттыру көзделген. Айзада Оразхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау.